Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Абдылхайыр. Павлодар облысында жол апатынан 5 адам көз жұмды. Олардың біреуі бала. Республикалық маңызы бар Павлодар-Қызылорда тасжолының 201-ші шақырымында 3 жеңіл көлік соқтығысқан. Салдарынан Лада Грант автокөлігіндегі барлық адам қайтыс болды. Өзгелері аман. Қазір жол көлік апаты болған жерде жедел тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Алдын ала болжам бойынша қайғылы оқиғаға қолайсыз күн райы себеп болуы мүмкін. Полиция ауа-райына байланысты жол ережесін қатаң сақтауға және алыс сапарлардан бас тартуға сұрайды. Қиын жағдайда және көмек керек кезінде жол қозғалысының барлық қатысушылары 102 номеріне бойынша тәулік бойы хабарласуға болады. Ақпан айынан бастап ел азаматтарына екпе салына бастайды. Бірақ ешкімді мәжбүрлемейді. Бұл жайлы Қарағандыда фармацевтикалық өндірістің ашылуына үкімет басшысы Асқар Мамин айтты. Оның сөзінше алдымен коронавирусқа қарсы екпені дәрігерлер, мұғалімдер мен тәртіп сақшылары өз қалауымен салдыралады. Сосын егде жастағылар мен созылмалы ауру бар адамдарға да егіледі. Қазақстанда ресейлік вакцина Спутник V өндіріле басса да Қарағандыдағы кешен екпенің 2 миллион дозасын әзірлеуді жоспарлап отыр. Мы будем выпускать российскую вакцину «Спутник 5». Біз ресейлік «Спутник 5» вакцинасын өндіреміз. Фарм индустрияда бұл сынаққа дайын болған біздің компания екенін толық айталамын. Вакцина биотехнологиялық өнім болғандықтан жұмыс оңай емес дегенмен, бізде толық өндіріс құрал жабдықтары дайын. Елде өткен тәулікте 652 адамнан вирус анықталды. Дерек ең көп тіркелген аймақ Павлодар облысы. Мұнда өткен тәулікте 75 тұрғынның ковидке шалдыққаны белгілі болды. Алматыда 72, Шығыс Қазақстанда 68 жаңа жағдай тіркелді. Ал жалпы пандемия басталғалы бері елде 147236 адам вирус жұқтырған. Атырау облысы ел бойынша қызыл аймақтағы жалғыз өңір. Соңғы тәулікте облыста 49 адамның қауіпті індетке шалдыққаны белгілі болды. Оның 32-сі теңіз кенішінде. Мұнда көпшілігінде COVID-19 инфекциясы симптомсыз түрде өтіп жатыр. Сондай-ақ бас санитарлық дәрігердің жаңа қаулысына сәйкес фитнес орталықтар және сауна мен монша сенбі жексенбі күндері қызмет көрсетпейді. Қоғамдық тамақтану орындары 30 адамнан артық қабылдамауы керек. Соңғы айда Атырау облысында эпидемиологиялық жағдай коронавирустық жұқпасынан өршіп кетті. Енді оның бас себебі мынау теңіз кен орнында вақтылық әдіспен жұмыс жасайтын компаниялардың жұмысшыларының арасында тіркеліп отыр. 50-60%-ға дейін осы Атырау облысында тіркелген аурушаңдық сол теңіз кен орнында жұмыс жасайтын жұмысшылардың арасында кездесіп отыр. Шымкентте карантин режимін бұзуға қатысты 1200-ден астам құқық бұзушылық анықталды. Рейд барысында қонақ үй жанындағы дәмхана мен террасаларда 50-ден астам адамға банкет жасағандар белгілі болды. Дені жастар. Қаладағы мейрамханалардың басым бөлігі түнгі 12-ден кейін жұмыс істейтінде осы рейд барысында белгілі болды. Аталған мейрамхана мен кафе әкімшісіне қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 425-ші бабына сәйкес әкімшілік шара қолдану үшін тиісті құжаттар рәсімделіп, Шымкент қаласы Әл-Фараби ауданы санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасына жолданды. Батыс Қазақстан облысында 750 науқас індет жұқтырған. Бұл соңғы 3 аптадағы жағдай. Осы мерзім ішінде 2400 адам сынама тапсырды. Алдағы мереке күндерінде теңіз кенішінде вақталық әдіспен жұмыс істейтін 10 мыңдай өңір тұрғыны үйлеріне оралады. Бұл да жергілікті билікті алаңдатып отырған мәселенің бірі. Айта кету керек, қазір тек қаланың өзінде 20 мониторингтік топ өз қызметін жалғастырып отыр. Мониторингтің топтардың жұмыстарын ары қарай күшейтеміз. Себебі қазір таңдамына жаңа жылдық кештер келуіне байланысты корпоративтік кештер өткізу орын алуы мүмкін. Осыған байланысты әлеуметтік желіде тиісті материалдарды күн сайын беріп отырмыз. Ол әкімдік тарапынан да, біздің құрылымдық бөлімшелер тарапынан да, және бұқаралық ақпарат құралдары арқылы да. Бүгінгі НВК-ның шешіміне сәйкес бұл жұмысты да бұдан әрі күшейтетін боламыз.
Петропавлда емхана құрылысы созылып кетті. Шахардағы береке ықшам ауданында жаңадан салынып жатқан денсаулық сақтау мекемесі 90 айының 10 күні халық игілігіне берілуі тиіс еді, алайда бүгінгі күні ғимараттың бірінші қабаты да бой көтермеген. Әкімдіктегілердің айтуы бойынша жергілікті қазынадан қаржының уақытылы бөлінбеуі жұмысты тежеп тұр. Жалпы бұл учаскедегі құрылыс биыл мамыр айында басталған болатын, емхана тәулігінде 250 адамды қабылдай алады. Енді құрылысты тапсыру мерзімі 2021 жылға шегерілді. Проект был разработан еще в 2018 году. Жоба 2018 жылы әзірленіп мақұлданған, жалпы құны 2 миллиард теңге. Биыл оның тек 700 миллион ғана бөлінді. Мердігер компания кестеден аздап кешігіп жатыр, бірақ жыл соңына дейін жағдай дұрысталуы тиіс. Оның үстіне біз қазір сапаға баса назар аударып отырмыз. Сәтін салса, енді емхананы тамыз айында тапсыруды жоспарлап отырмыз. 19-шы желтоқсанда Нұр-Султанға ұшып келген 3 қазақстандықтың коронавирус жұқтырғаны анықталды. Оларда ПТР-тест қорытындысы болмаған. 2 жолаушы Елордаға Минскіден, 3-шісі Франкфурттен келген. Ал желтоқсанның 20-сы күні, яғни кеше, шеттен 2824 адам ұшып келген. Анықтамасы жоқ 363 қазақстандық карантиндік стационарға алынды. Қазір олар тест нәтижесін күтіп отыр. Жер жаханда жайлаған коронавирус індетіне шалдыққандардың саны бүгінде 76 миллион 300 мыңнан асты. Оның 1 миллион 700 мыңы осы дерттен көз жұмды. Қазірде әлем елдері бойынша 34 миллион адам қауіпті инфекциядан ем алып жатыр. Ұлыбританияда сондай-ақ коронавирустың жаңа түрі анықталды. Жуырда вирустың өзгерген түрі де Италияда да шықты. Әзірге әлем ғалымдары мутацияға ұшыраған вирустың адам өміріне қаншалықты қауіпті екенін дөп басып айтқан жоқ. Ақшта Модерна вакцинасының алғашқы легі жеткізіле бастады. Жоспар бойынша коронавирусқа қарсы бұл екпені салу бүгін басталуы тиіс. Алғашқы кезеңде 6 миллион адам қамтылмақ. Бұл құрама штаттарда COVID-19-ға қарсы мақұлданған екінші вакцина. Осының алдында Ақшта Pfizer екпесін салуға рұқсат берілген еді. Коронавирус инелі шприц өндірісіне оң ықпалын тегізді. Мысалы, жылына 2 миллиардтан астам шприц шығаратын Алмо компаниясының жұмысы алға басты. Нарықта сұраныс жоғары болғандықтан өндіріс орны алдағы уақытта компанияны қосымша жабдықтармен қамтамасыз ету үшін миллиондаған қаржы бөлуді жоспарлап отыр. Мәселен, қазірдің өзінде Pfizer және BioNTech сондай-ақ CureVac компанияларынан 500 миллион тапсырыс түсті. Бельгияда бүгін Еуропалық одақтың шұғыл жиналысы өтеді. Бас қосуда Ұлыбританиядан шыққан коронавирустың жаңа штаммының таралу жағдайы және өзге елдерге әсері талқыланып, жаңа ережелер жарияланбақ. Британиялық денсаулық сақтау министрі Мэтт Хэнкок жағдайдың бақылаудан шығып кеткенін мәлімдеп, жұртты шошытып отыр. Соңғы дерек бойынша мамандар аталған штаммның таралуы 70%-ке жылдам екенін анықтаған. Ал індет салдарынан биыл Грузияда туристік маусым ашылмайтын түрі бар. Коронавирустан елде карантин қатаңдатылып, тау шаңғы шипажайлары жабылған. Кәсіпкерлер елде эпидемиологиялық ахуал жақсарса, таудағы курорттар ақпан айында ашылады деп үміттеніп отыр. Әдетте бұл елде қысқы туристік маусым 90 айынан наурызға дейін жалғасатын еді. Әріптесім Аслан Қаженов сабақтайды. Мынау Грузиядағы ең танымал Бакуриани қысқы курорты. Әдетте бұл шипажай ұшу болған демалушылардан арылмайтын. Бірақ індеттен шаңғы жолдары жабылып, әйгілі курорт қаңырап бос қалды. Біздің қонақ үйде 18 қызметкер жұмыс істейді. Қазір жұмысшыларға жалақының тек жартысын төлеп жатырмыз. Шектеулер қаңтардың 31 күні аяқталып, ақпан айында қайта ашыламыз ба деп үміттеніп отырмыз. Бұл жерде туристер еш үзілмеген еді. Алдағы уақыт әлемдегі жағдай тұрақталып, қалыпты өмір қайта оралады деп ойлаймыз. Індет баға саясатына да әсер етті. Туристік сала өкілдері өз қызметтеріне бағаны 2 есеге азайтуға дайын. Бастысы қонақтарды тарту. Бірақ дәрігерлер шектеулер әлі алынбайтынын айтады. Елде індетпен байланысты жағдай әлі тұрақталмай тұр. Сондықтан шектеулер кезең-кезеңмен алынатын болады.
жуғарада кәсіпкерлермен кездесіп, олардың эпидемиологиялық талаптарды сақтауға әзірлігін талқылаймыз. Бакуриани курорты өткен жылы Ресей мен Еуропадан келген саяхатшыларға толы болған. Бірақ қазір Грузия шетелдік туристерді қабылдауға асығып отырған жоқ. Әуе байланысты шектеулер қаңтардың 31-не дейін жалғасады. Тым одан әрі созылуы мүмкін. Сондықтан грузин курорттары ақпан айында ашылғанмен тек ішкі туризмге арқа сүйей тұруға тура келеді. Аслан Қаженов, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Бакуриани. Ресей коронавирусқа шалдыққандардың саны бойынша әлі көш басында. Соңғы тәулікте бұл елде 7263 адам вирус жұқтырған. Ал Мәскеуде науқастар саны 736 мыңға жуықтады. Аймақтағы эпидемиологиялық ахуалмен жарияланған шектеу шараларына қарамастан, шаһар жаңа жыл мерекесіне қызу дайындалып жатыр. Тілшіміз тарқатады. Мәскеудегі індеттің беті қайтпай тұр. Осыған байланысты шаһардағы шектеу шаралары қаңтардың ортасына дейін өз күшінде болады. Енді барлық түнгі клубтар, шарапханалар мен мейрамханалар түнгі сағат 11-ден таңғы 6-ға дейін мүлде жұмыс істемейді. Мерекелік ойын-сауық іс-шаралардың өтуіне қатаң тыйым салынды. Балаларға арналған шыршаның да болмайтын түрі бар. Бірақ қала ішінде серуендеуге шектеу жоқ. Рестораны, лучше выйдите за город. Мейрамханаға барғаннан гөрі қала сыртына шығып демалыңыз, немесе бетперде тағып, шаһардың көрікті жерлерін аралап қайтыңыз. Биыл сыртта болатын іс-шаралар өткен жылдағыдай көп емес. Жаңа жылдық мерекелер денсаулық сақтау саласына үлкен салмақ салуы мүмкін. Дегенмен мамандар кез келген жағдайға дайынбыз дейді. Карантинге қарамастан қала тұрғындарының мерекелік көңіл-күйі жоғары екенін байқауға болады. Для нас этот год такой очень тяжелый. Әрине, биылғы жаңа жыл мерекесін былтырғымен салыстыру қиын. Бұл жолы қызықсыз болайын деп тұр. Десе де жақсы қарсы алуға тырысамыз. На Новый год. Жаңа жылды жақындарымызбен, отбасымызбен қарсы алатынымызға өте қуаныштымыз. Мәскеу билігі қаланы безендіруге биыл көп шығындалған жоқ. Былтырғы декорацияны қайта қоя салды. Осылайша жергілікті әкімшілік қатаң шектеу шараларына туындайтын экономикалық шығынның орнын толтырмақ. Саяхатшыларда мүлде көрінбейді. Турист аз болғанмен қала бюджетінің шығыны көп. Ернат Мелісұлы, Арайлым Жақсылыққызы, Дана Нұржан, Дмитрий Настиченко, Ресей, Хабар 24. Ирак астанасы Бағдатта ақыш елшілігіне әуеден соққы жасалды. Шабуылдан тұрғын үй кешендерімен жолда тұрған көліктер зақымдалды. Ағы бұл шабуылды қатаң айыптады. Сондай-ақ ақыштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео зымыран атқылаумен жергілікті бейбіт тұрғын қаза тапты деп хабарлады. Арнамызда жарнама, сәлден соң ораламыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Сенат экономикалық өсуді қалпына келтіру мәселелері бойынша жасалған заң жобасын мәжіліске қайтарды. Төтенше жағдайдан кейін кейбір заңнамаға өзгертулер мен толықтырулар қажет болған еді. Заң жобасында мемлекет басшысының тапсырмалары қамтылған. 85 заңнамалық актіге, оның ішінде 14 кодекс пен 71 заңға 9 бағыт бойынша өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Нақтырақ айтсақ, инвестиция тарту, кәсіпкерлік пен нақты секторды дамыту, цифрландыру жобалық басқару мен ақша кредит саясаты қаралған. Сондай-ақ азаматтардың зейнетақы жинағының бір бөлігін беру бойынша түзетулер бар. Зейнетақы жинағын баспана алуға, емдеу ақысын төлеуге немесе жеке қаржы компанияларының басқаруына беруге болады. Сенаторлар енгізген 5 өзгерісті мәжіліс қайта қарайтын болды. Ағаш кескен үшін салынатын әкімшілік айыппұл көлемі 5 есеге өсті. Әсіресе табиғи қорықтардағы жасыл желекке залал келтіргендерге жаза қатаңдады. Бұл шара Сенат қабылдаған экологиялық кодексте көрсетілген. Жеке тұлғалар 150, шағын кәсіпкерлер 450, ірі кәсіпорындар 1500 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Яғни 4 миллион теңгеден астам айыппұл салынады. Ал егер мемлекетке келген шығын көлемі осы сомадан асып кетсе, қылмыстық жаза қаралған.
Елдегі мұнай-газ, тау-кен металлургиясы мен химия саласындағы 50 ірі кәсіпорын жаңа технология енгізуді бастайды. Себебі, ластанудың 80% осы өндіріс орындарға тиесілі. Озық технологиялар енгізу үшін кәсіпорындарға уақыт беріледі. Сенат бүгін жаңа экологиялық кодексті қабылдады, ал оған ілеспе заң жобаларына 1-2 өзгерту енгізіліп, мәжіліске қайтарылды. Өндіріс орындарына соңғы технологияларды енгізу арқылы экологиялық ахуалды жақсартуға болады, дейді халық қалаулылары. Ал қоршаған ортаны ластаған кәсіпорын оның залалын өзі жоюға міндетті. Ел аумағындағы қоқыс полигондарында 120 миллион тонна тұрмыстық қалдық шіріп жатыр. Жыл сайын тағы 4 миллион тоннадан қосылады. Бұл проблеманы шешу үшін халықаралық стандарт енгізіледі. Яғни қайта өңдеу арқылы кәдеге жаратылады. Сондай-ақ тұрмыстық қалдық классификациясы еуропалық каталогқа сәйкестендіріледі. Анығырақ айтқанда, қауіпті немесе қауіпсіз қалдық деп бөлініп тізбесі жасалады. Сенат бұқаралық ақпарат құралдарында сыра жарнамасына тыйым салды. Бұған дейін мәжіліс мақұлдаған ақпарат мәселелері туралы заң жобасына 2 бірдей өзгеріс енгізіп, кері қайтарылды. Мәжіліс депутаттары отандық сыра мен тауар белгісін жарнамалауға рұқсат еткен болатын. Ал сенаторлардың айтуынша, былтыр сыра өндірісі жарнамасыз-ақ 11%-ке өскен. Сондықтан сыраны жарнамалаудың қажеті жоқ, дейді. Ақпарат мәселелері туралы заң жобасы телерадио хабарларын тарату және ақпарат саласындағы заңнаманы жетілдіру мен отандық бақтың бәсекеге қабілеттілігін дамытуға бағытталған. Полиция қызметкерлері 5 күнде пиротехниканы заңсыз атқан 13 азаматты анықтаған. Ішкі істер министрлігінің хабарлауынша, республика бойынша барлығы 1000-нан астам рейд жүргізілген. Тәртіп сақшылары базарларда, дүкендерді және басқа да сауда орындарын тексереді. Сонымен қатар, полиция қызметкерлері әлеуметтік желілерде мониторинг жүргізеді. Мұндай шаралары сертификатталмаған пиротехникалық бұйымдарды саудалаудың жолын кесуге бағытталған. Осы орайда ішкі істер министрлігі пиротехниканы тасымалдауға және өткізуге рұқсат қағаздары бар орындарда ғана сауда жасауға кеңес берді. 18 декабря город Екибастуз сотрудниками полиции. Биыл 18 желтоқсанда полиция қызметкерлері Instagram әлеуметтік желісіне мониторинг жүргізу кезінде Екібастұз қаласында Қазақстан Республикасы заңнамасымен еркін саудаға тыйым салынған пиротехникалық бұйымдарды сату туралы хабарландыру тапты. Отшашуларды заңсыз сатқан үшін жергілікті тұрғын ұсталып, 196 бап бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жыл соңына дейін Алматы облысының Сарқан ауданында 10 шақты әлеуметтік нысан пайдалануға беріліп, жұмыс істей алады. Олардың қатарында жылыту қазандығы, ауызсу жүйелері, мектептер мен мәдениет үйлері бар. Мәселен, Қара Бөгет ауылында мәдениет үйінің құрылысы жүргізіліп жатыр. Тамыз айынан басталған жұмыстың бүгінде басым бөлігі аяқталған. Қазір құрылысшылар жиһаздар мен дыбыстық акустикалық қондырғыларды орната бастады. Мәдениет ошағының ел игілігіне тапсырылуы 15 адам тұрақты жұмыспен қамтиды. Оқушылар үшін әртүрлі үйірмелер ашылмақ. Осыған дейін елді мекендегі мерекелік шаралардың барлығы мектепте ұйымдастырылса, енді жаңартылған ғимаратта өтпек. Бұл ғимараттың біз жасалуын 25 жылдан артық жаңағы тостық. Бұл жерде ауылдың адамдары жаңағы жұмыс жасады. Би үйірмесі, эстрадалық ансамбль үйірмесі жұмыс істеді бұл жерде. Бильярд, жаңағы стол теннисі болды. Енді сол арғырай жұмыстар жалғасады деген үлкен үміттеміз. 2021 жылға Сарқан ауданы Көктерек ауылдық округінің мәдениет үйін күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізуге жобалық сметалық құжаттамалары әзірленді. Қаражат бөлінген жағдайда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Одан жеке Сарқан ауданы Пограничник ауылының және Алмалы ауылының мәдениет үйлерін күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізуге жобалық сметалық құжаттама әзірлеуге облыстық басқармаға сұраныс берілді. Өнерлінің өрісіген. Атырауда туып, Францияда тұрып жатқан Әмина Құдабаева еуропалық елде өз кәсібін ашты. Ол бұрын ән салумен айналысқан еді, бірақ коронавирус келгелі ойын сауық ешкімге керек болмай қалды. Содан Әмина Бұлғары кәсібін игеріп, жеке шеберханасын ашып алды. Қазір шеберді әлемге танымал сән үйі жұмысқа шақырып отыр. Әріптесім Ернат Мелсұлтыр қатады.
Биылғы жылдың басында Әмина Құдабаева өмірде кәсібіде түбегейлі өзгеретін мүлде білмеді. Наурызда ол джаз топпен концерттік бағдарламасын пысықтап жатқан еді. Бірақ аяғасынан індет келді де карантинге тап болды. Содан бері бірнеше кәсіптің басын шалды. Тәтті пісіріп, сабын жасап, тіпті спорт саласында көрді. Ақыры бұлғарысыне тоқтады. Індет кезінде жаңа кәсіпті интернет арқылы игеруге тура келді. Я начала в августе, я две недели смотрела видео. Тамыздың басында екі апта бойы орыс шеберлерінің, сосын тағы бір апта француздардың видеосын қарадым. Ең алдымен қандай құралдар қажет екенін білуім керек болды. Француз тілінде ақпарат өте аз екен. Қазір барлық құрал қолымда бар. Біраз нәрсені жасай аламын. Тек күрделі заттарға жоламаймын. Әминаның жұмысы қауырт, күніне 8-9 сағатын шеберханада өткізеді. Бұлғарынды бояудан бастап, ілгек тағуға дейінгі істің бәрін қолмен жасайды. Францияда мұндай еңбекті өте жоғары бағалайды. Әмина әмияндар чектерге арналған қаптар, шарап салатын және қызық келіншектерге арналған сөмкелерді онлайн сатады. Жақында ол өзі тұратын ауылдың тұңғыш рет әкімшілік ауласына шағын жәрмеңке ұйымдастырды. Көп ұзамай оған Францияның ең атақты сән үйінен жұмысқа шақыру ұсынысы түсті. Ол жер әр бұлғары шеберінің арманы. Ну, естественно, если я буду делать сумку Эрмес. Әлбетте, Эрме үшін сөмке жасасам, онда мұны Әмина Құдабаева жасаған деген жазу тұрса және бұған қоса, оны біреуге алып барсам, керемет қой. Бұл үлкен мақтаныш болады. Мұнда сөмкелерін сатып алған адамға шеберлер өздері апаратын дәстүр бар. Біреуге өз қолыңнан шыққан үздік туындыңды табыстау және оның көңілінен шығу арманның биік шыңы деп білемін. Неге осыны жасамасқа? Әмина бұл кәсіпті өмірінің мәніне, ал ән айтуды хоббиін айналдырды. Тіпті ол шеберханасына ақ йол, яғни ақ жол деген атау берді. Бұл оның қазақ ноғайдан тараған тегін білдіреді. Ернат Мелісұлы, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Нормандия, Франция. Бүгін жер шарының тұрғындары сирек кездесетін астрономиялық құбылысқа куә болады. Яғни 800 жылда алғаш рет Сатурн мен Юпитер планеталары бір-біріне жақындап, екі алып планета жерден қарағанда егіз планета сияқты болып көрінеді. Күн райы ашық болса, ерекше құбылысты әлемнің кез келген бұрышынан тамашалауға болады. Мамандардың айтуынша, планеталары осылайша бір-біріне 2083 жылы қайта жақындайды екен. Жаңалығымыз осымен тәмәм, аман сау болыңыздар.